Мен Муса Жарулах Бигиевнің мирасын тәржіме етем. Муса Бигиев арқылы мені оның замандашылары болған башқа көрініклі ескетерлік терең ғылымлы шахсылардың мирасы да ашыла. Аларың мирасы білен де танышам. Хәм алар білен де іш етем. Бұлары міне әйтілгенше, міне ол шахсылар хәммәсі де біздің үшін, міне бүгін яңғырады ол сіз үшін татар тілінде язған кішілер. Қазіргі тілі біздің ол абзар тілі деп айтар едім мен. Халықны, татар халқын біздің міне шул Риза хазіретлер, Бигиевлар язған тіліне аңлау дәрежесіне халықның аңын көтеру ол бір қиялғына кібік болып тұра. Абзар тілі ол біздің орамда сөйлесе тұрған тіл. Міне ол бек сай, примитив, онда 2000 сөз жиыламы жоқ ма? Мен білмеймін. Яғни, қабатлап айтам. Әгер біздің жазушылар жоғары фәлсәфи темаларға жазарға тілесәләр, не қадар ғана матур китаплар жазған болсалар да, әдеби китаплар бұл темаға, фәлсәфе темасына, яки дин темасына жаза алмаслар еді, чөнки тілләре жоқ.